Осыдан тура 20 жыл бұрын елімізде көші-қон туралы қазақ тіліндегі алғашқы заң қабылданды. Маңызды құжат негізінде туған жерге оралған қандастарымызға үлкен қолдау жасалды. Елордада осыған орай жиын өтті. Бұл парламент тарихындағы ең ұзақ талқыланған заңдардың бірі. Бір жылдан астам уақыт ондағы маңызды тетіктер қызу талқыға түскен. Нәтижесінде сырттағы ағайынға құқықтық мәртебе беріліп, республикалық бюджеттен атамекенге оралу үшін қаржылай қолдау жасалатын болды. Құжат негізінде елімізде арнайы көші-қон және демография жайлы агенттік те құрылған болатын. Сол уақыттан бері Қазақстанға 1 миллионнан астам қазақ көшіп келген. Ұлт көп болмай, ол мықты болмайды. Сондықтан қазақ елінің абыройы асқақтауына осы біздің шеттен келген ағайындардың да тәуелсіздігіміздің нығаюына атсалысып жатқандығының өмірдің өзі куә.